Біздер үнемі айтып отырамыз, иә, орындар саны шектеулі, орындар алып үлгеріңіздер деп айтып отырамыз. Карталар бітіп бара жатыр, сондықтан да орын саны шектеулі. Енді қараңыздаршы, бұл маркетплейс болғаннан кейін бұл жерде жан жақты табыстың көздері бар. Акционерге жұмыс жасайсыз ба? Пожалуйста, акционерге жасаймын десеңіздер, оны да үйретеміз, оны да көрсетеміз, жетелейміз. Жоқ, акционерге жұмыс жасағым келмейді, адам шақырғым келмейді, товарды алғым келмейді десеңіздер, пожалуйста, ондай адамдарға да табыстың көзі бар. Ссылочная система. Сілтемеңізді бір ай, бір-ақ ай уақыт береді өзі. Бір ай елдермен бөлістіңіз, болды, сол арқылы өмір бойы түсіп тұратын пассив доходқа шығасыз. Ондай табыстың көзін кім ұсынып көрді сіздерге? Әрине, ондай табыстың көзі ешқай жерде жоқ. Бұл маркетплейс. Өздеріңіз білетіндей, Пиндуодуо, Вайлдберриз, Тему, Озон сайттарын білесіздер ғой, иә? Ол жақтарда елдер табыс көрмейді, просто заказ жасап алады, и все. Ал мына маркетплейсте сіздер табысты боласыздар, өйткені бұл біздің мемлекетте, СНГ мемлекетінде ашылып жатқаннан кейін біздерге, сіздерге, қарапайым халықтарға табыс табуға мүмкіншілік беріп тұр. Вот соны пайдаланып қалыңыздар. Бұндай мүмкіндік 40 жылда бір келетін мүмкіндік. Қашан келеді енді? Осыдан жіберіп алсаңыздар. Вайлдберристі қазіргі таңда россиялықтар, мысалы, кезінде түсінбедік, жіберіп алдық дейді. Қазір мына Лимонға қарқынды тіркеліп, жұмыстарын жасап жатыр ғой. Міне, сіздер де ертең мына Лимонды орын алып, карта сатып алмай үлгермей қаласыздар, сосын жіберіп аласыздар. Жан жақты табыстың көзі бар. Қаласаңыз, пункт выдача ашып алыңыз, оның да товарооборотынан 3%, 5% табысыңызды көріп отырыңыз. Ссылкаңызды бір-ақ ай таратып жіберіп, елдермен бөлісіп, үш линиядан табысыңызды көріп отырыңыз. Акционерге жұмыс жасаймын дейсіз ба? Мына жерде сетевиктарға жақсы. Сетевиктар келіп, командасымен келіп, бір-ақ күнде, бір жетіде акционерлікті ашып тастай салады. Акционер деген бұл мына мировой маркетплейстің, мировой товарообороттың таза табысынан өмір бойы дивиденд көріп отыру. 49% дивиденд, ол акционерлердің арасында бөлінеді. Сіз акционерге шыққаннан кейін жасасаңыз да, жасамасаңыз да түсіп тұратын доход. Сондықтан мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар, хабарласыңыз.